Ассалому алейкум, отандастар. Осыдан 3 күн бұрын 2019 жылдың ақпан айының 4-ші жұлдызы Астана қаласында қайғылы оқиға болды. Өрттен 5 бүлдіршінімізден айырылдық. Өздеріңіз көріп отырғандай, мына суретте Қазақ елі 5 баласынан айырылды. 2006, 2008, 2013, 2015, 2018 жылы туылған бүлдіршіндеріміз бақи дүниеге аттанды. Осы қайғылы оқиға бойынша осы отбасының қайғысына ортақпыз. 5 баласынан айырылған ата-анасына көңілімізді айта отырып, 5 қызымыз жаны жәннаттан орын тапсын, жатқан жерлері жайлы болсын. Бұл оқиға туралы айтатын болсақ, бұл жерде мәселе жаңағы қазір әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Министрді орнынан кетсін деп жатыр. Жаңағы Мадина Әбілқасымова Ерасылқызы деген министрді кінәлап жатыр халық. Және де осы әлеуметтік жағдайға көз салатын болсақ, осы көп балалы аналарымыздың алатын жәрдемақысы, пособиесі, 5 балаға мысалға Қазақстан Республикасында 10.500 теңге пособие төленеді екен. Осындай әлеуметтік жағдайға байланысты бүгін өз ойымызбен бөлісеміз. Әлеуметтік желідегі ақпаратқа сенетін болсақ, бұл жаңағы жазып жатыр интернациональная семья деп. Демек қаза болған балалардың әкесінің ұлты неміс, анасы өзіміздің қазақтың қызы екен. Бұл кісілер де қазір қайғырып отыр. Ендігі мәселе кезінде осы министр Мадина Әбілқасымова 16 мың теңге алтын алқа иегерлеріне 16 мың теңге төленеді ғой, қателеспесем. Соны біз көп қаржы бөлініп жатыр мемлекеттен деген сияқты өзінің пікірін айтқан болатын. Мына жерде өздеріңіз көріп отқандай министр Әбілқасымованың Forbes деген журналға түскен суреті, мына жерде сол журналға түскен киімін әлеуметтік желідегі оқырмандарымыз киген, жаңағы пиджагы дейміз ба, мына костюмі ма, қалай аталады, соның бағасына дейін тауып жариялапты. Мына жерде Джорджо Армани деген бренд дейміз ғой, брендтің киім екен. Бағасы жеңілдіксіз, скидкасыз 87.350 рубль болған екен. Қазір жеңілдіктің арқасында 43.700 рубль. Бір рубліміз қазір ана ақша айырбастайтын обменный пункттарда 1 рубліміз 5 теңгеге жуық қой, 1 рубльдің бағасы. Сонда 87 мың скидкасыз алған шығар бұл кісі костюмінің бағасы бір 500 мыңға шығып тұр ғой сол кезде. Бір кигенге киетін киімдерінің құны біздің шенеуніктердің осындай баға екен.
Мысалға мынау да әлеуметтік желіден алынған ақпарат. Әлеуметтік желіде өзіміз сияқты қарапайым адамдар мақала пост жазып жатыр. Сол жерде міне жер асты үсті байлығы жөнінен Қазақстанмен шендесе алмайтын Венгрияда көп балалы отбасыға мемлекет тарапынан қандай көмек қарастырылған? Джан Гаскин. Мен бүгін Венгрияда көп балалы отбасылардың баспана мәселесі қалай шешілетінін зерттеп көрдім. Екі бала тууды жоспарлайтын отбасы мемлекеттен 2 миллион форинт, 73 мың доллар қайтарымсыз көмек алады. Өзге кезегінде бұл 30 жылға жылына 0,5% 2 миллион форинт ипотекалық несие алуға мүмкіндік береді. Үшінші бала туылғанда мемлекет тағы 1 миллион форинт береді және несиенің 50%-ын төлеп береді. Төртінші бала туылса мемлекет тағы 1 миллион форинт көмек беріп, несиені пайызымен қоса мүлдем кешіреді. Ал бесінші бала дүниеге келсе жұмыс істеудің қажеті болмай қалады. Себебі Венгрияның жас азаматтарын тәрбиелеуден асқан құрметті жұмыс жоқ. Енді келесі мәселе, қазақ халқы басынан неше түрлі қайғы қасіретті өткізген халық. Соның арасында жаңағы ашаршылық бар. Ашаршылықтың өзінде бір 4 миллионға жуық қандас қазақтарымыздан айырылдық. Сол себепті бізге қазіргі жағдайда мына үлкен жер көлемі бойынша территорияда тұрып жатырмыз. Әлемдік деңгейде, әлем бойынша Қазақстан территория бойынша 9-ші орында. Бірақ жаңағы демографиялық жағдайды алатын болсақ, әр қазақтың отбасы, жанұясы, шаңырағы көп балалы болуы тиіс деп ойлаймын. Бұл пікірмен барлықтарыңыз келісетін шығарсыздар деп ойлаймын. Бірақ мына кейбір адамдар, Максим Косарев дейді, экранға назар аударсаңыздар, әлеуметтік желіде мынандай комментарий жазған екен. Вот беда-то для этих горе-родителей. Наплодят еще столько же, пока им рожалки не зашьют и не поотрезают лишние рудименты, дейді. Сондағы бізге ақыл айтқаны жаңағы көп бала табады, жаңағы әлеуметтік жағдайы нашар болса неге табады деген сияқты пікірлер жазады екен мында. Юрий Прокопенко деген. Абсолютно согласен, это не родители, а какие-то животные, рожающие машины. В Казахстане это проблема. Люди с низким интеллектом и уровнем жизни, соответственно, размножаются как собаки. Да и по собачьи живут. Это их личная ответственность. Знаю, в каких условиях будут жить эти дети. Нет финансовой возможности, не рожайте. Государство не обязано всех подкармливать. Совок закончился, дед. Енді ренжімеңіздер, орысша оқып отырғаныма, себебі мен қалай жазылған сол жазылған күйінше өзгертпей сіздерге жеткізіп отырмын. Мысалға мына Константин Пак деген азамат, кәріс халқының өкілі, кәдімгідей міне директор по развитию сектора финансовых технологий дейді. Так и запишем дейді мысалға. Виноваты банки, а не те, кто не предохраняется, не имея стабильных источников дохода. Осындай адамдар жаңағы біздің қазақ халқының сыртынан неше түрлі осындай ғайбат сөздер жазып, өздерінің пікірлерін білдіріп жатыр. Бұл адамдардың бәрін жауапкершілікке тарту керек. Бірақ бұлар қай елдің азаматтары екені белгісіз. Оның бәрін тексеріп қарау керек. Егер осы Қазақстанның азаматтары болса, жауапкершілікке тарту керек. Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 174-ші бабы бар, тағы да басқа баптары бар. Сол бойынша жауапкершілікке тартылу керек деп ойлаймын. Ендігі мәселе, демография жағын алатын болсақ,
Барлықтарыңыз білесіздер, белгілі демограф ғалымымыз марқұм Мақаш Тәтімов ағамыз былай деген екен. Қазақ интеллигенциясына демография сөзін таныстырған осы ғылымның керек екенін ең бірінші айтқан мен болатынмын. Кейбірі бұл сөздің мағынасында түсінбейтін, ол тұста тіпті әдейі мұқататындарды да байқадым дейді. Демография бұл халықты өсіретін, өңдейтін, кәдімгі күрделі де іргелі ғылым. Менің ең бірінші кітабым «Цифрлар шежіресі» 1967 жылы шыққан. Оны Мәскеуде жүрген шағымда жазғанмын. Ол кітапта қазақ халқының саны, құрамы, орналасуы толық көрсетілген. Қазіргі кезде халықтың мені білмесе де демография сөзін біліп, түсінетіні мені қуантады. Бірақ оларға көк көрпе тіркесі жақсы таныс. Дей тұрғанмен оның астыңғы терең мағынасын көп әйелдер түсінбейді екен. Мен нақтылап түсіндіріп, қыз келіншектер көк көрпенің шаңын бекер шығармау керек деп айтамын. Қазақ әр уақытта астарлап сөйлеген. Шаңын шығармау керек дегеніміз не? Түсік жасамаңдар, құдықтарыңа тас лақтырмаңдар, тұзақ пен қармақ салмаңдар. Дегенім, яғни жатырға зиян келтірмеу керек, өйткен оған тиген кері әсер бала тууды шектейді. Ұлы сөзде ұят жоқ, мұндай үлкен маңызды дүниелерді айту керек. Демография деген іргесі мықты қазаққа ең керекті ғылым. Мақаш ағамыздың айтуы бойынша қазақтың санын көбейтуіміз керек біз. Әр отбасы кем дегенде 4 бала дүниеге келу керек. Қазақтың отбасында 4 баладан кем болса, өліп жатқан адамдардың саны, туып жатқан адамдардың санынан артып, ұлт жойылады, жоқ болып кетеді. Осындай мәселелерге біз қатты көңіл бөлуіміз керек біз. Және осы демографиялық саясатты біздің парламентте отырған ағаларымыз, үкіметте отырған ағаларымыз бір мемлекеттік бағдарламаға енгізуі керек деп ойлаймын. Ол үшін жаңағы көп балалы аналардың жағдайын жасау керек. Керек біз, сіз боп, біз боп, үкімет боп, мемлекет боп. Ендігі мәселе, мына азалы күн болды, жаңағы 4-5 бүлдіршініміз қайтыс болды, қаза болды. Соған байланысты мынандай бір мақала пайда болыпты әлеуметтік желіде. Азалы күні туған күнін тойлаған Баян Алагөзова елдің ашуына тиді дейді. Бұл жерде жаңағы Баян деген ханымымыз бар, кезінде Есентаева болған, қазіргі тегі Алагөзова. 9 ақпан күні өзінің туған күнін тойлапты. Ол туған күнге жаңағы 45 жасқа толыпты өзі. Бұл қатынның онша ұяты жоқ екенін біліп жүрген едім, бірақ осы азалы күні туған күн тойлап оны әлеуметтік желіге жүктеудің өзі бір қылмыс деп ойлаймын. Енді ұяты жоқ адамдарға ол бәрібір шығар. Бұл кісінің туған күніне мына танымал жаңағы адамдар келіп жатыр екен. Танымал оны мен танымаймын, елдер танып жатқан шығар енді. Танитын елдер бар шығар деген ғой. Баян Алагөзованың туған күніне Аша Матайдан бастап Айнұр Тұрсынбаева, Динара Сәтжан, Аида Қауменова, Ерік Тәстенбеков сынды шоу бизнес өкілдері қатысты дейді. Өнер жұлдыздарының көпшілігі Астанадағы қайғылы оқиғаны ескерсе керек. Аталған кештен фото видео жариялаудан тайсалып қалды. Әйткенмен көпшілік Instagram стористе туған күнде түскен көріністерді жариялады. Мұны көрген жұрт ел аза тұтып отырған күні әрі бір ай бұрын өтіп кеткен туған күнін тойлаған Баян Мақсат қызын сынға алды дейді. Мен де бұл кісіні сынға алғым келіп тұр. Адамда кішкене болса да ұят болу керек. Бұл күні халық аза тұтатын күн, осы бір ай бойы ешқандай ешнәрсе тойламай ақ қоюға болатын еді ғой. Осыдан біраз уақыт бұрын Денис Тен жаңағы біздің әйгілі спортшымыз қайтыс болған кезде осы
қазағы бар, басқа ұлттар бар, бәрі жаппай жаңағы қайғырып аспанға шарлар ұшырып, жаңағы халық арена жаңағы мұзды кешеніне жаңағы сол кісінің атын берейік деп бәрі қайғырып соны әлеуметтік желіге таратқан еді. Осы жолы бес бүлдіршін қаза болған кезде осындай немқұрайлықпен қарап отырмыз. Осындай осындай ойыммен сіздермен бөліскім келген жалпы. Егер басқа да қосатын ойларыңыз болса, комментарияға пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Бүгінге мен видеом аяқталды. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар. Қайда жүр деп атанам сөкпіңіз. Қар үстінде тамақ іздеп кеткеніз, жер бетінен жайлы орын таба алмай түн ортасы ұшып кеттік көкке біз. Енді біздер мектеп бақша бармаймыз. Енді дәптер сөмке сатып алмаймыз. Енді бізге берсеңдер де хан сарай ішін шаш бойына басыр салмаймыз. Уақыт боп айрылдық шашжаннан. Өміріміз тар бөлмеде басталған. Барлық бала бақытты өмір сүрсінші. Біз оларды бақылаймыз аспаннан. Қастарыңда болсын дайым анаңыз. Әкетайың болсын дайым панаңыз. Бұл өмірден пәтер көрмей кетсек те жұмақта зәулім сарай саламыз. Енді аяздан еш бір сәби тоңбасын. Жау қазын гүл ашпай жатып солмасын. Ұрпағыңның жарық болып маңдайы. Отанымда еш жамандық болмасын.